Өзбекстан Қазақстаннан газ транзиті қызметін пайдалана бастады. Алатау ағайынның табиғи көгілдір отыны Газли-Шымкент магистральды газ құбыры арқылы Ташкентке жөнелтіледі. Мұндай уағдаластыққа қос тарап өткен жылдың соңында қол жеткізген. Еліміздің газ көлік жүйесінің әлеуеті туралы қоғамдық кеңеске баяндаған энергетика министрі бүгін осылай деп мәлімдеді. Қанат Бозымбаев 2018 жалпы энергетика саласы үшін берекелі жыл болғандығын айтады. Былтыр 90 миллион 360 мың тонна мұнай өндірілді. Бұл тәуелсіз Қазақстан тарихындағы қара алтын өндіру бойынша ең жоғарғы көрсеткіш. Қашаған кен орнында өндіру жоспары 120%-ға орындалды. Өндірісті тұрақтандыру нәтижесінде 13 миллион 220 мың тонна мұнай өндірілген. Ал жоспар бойынша 11 миллион болатын 2 миллион 220 мың тонна артық шықты. Теңіз кен орнында өндіру көлемі 28,6 миллион тонны құрады, бұл жоспардан 1 миллион тоннаға артық. Ал қарашығанақта өндіру көлемі 12,1 миллион тонны құрады.